Армысыздар, аймақтың бастарнасының тікелей эфирінде жаңалықтар. Студияда Жазира Исаева, сурда аудармада Айгүл Жұмашқызы. Бүгін көретіндеріңіз. Ауыл медицинасы дамып келеді. Бүгін Қарасай мен Іле аудандарында ауылдық дәрігерлік амбулатория ашылды. Қуантсаң баланы қуант. Алматы облысында ғажайып шырша акциясы жалғасып жатыр. От шашу алып опық жегендер бар. Мамандар заңсыз арзан қол пиротехникалық товарлардан сақ болуға шақырады. Жаңа жылда мұнан асқан тарту бар ма? Бүгін Қарасай ауданындағы Қарлығаш шағын ауданында 28 пәтер қолданысқа берілді. Тұрғындар шаттығына шаңырақ бағдарламасы сеп. Іргелі ауылында да қуанышты жағдай, дәрігерлік амбулатория ашылды. Шаңырақ бағдарламасы аясында шаңырақты болды. Қарасайлық 28 отбасы қуанышқа кенелді. Пәтерлер Қарлығаш шағын ауданында. Жаңа жылды жаңа шаңырақта қарсы алатындардың бірі Қарасай ауданаралық көпсалалы ауруханасының медбикесі Әсел Тәкебаева. Ол 4 баланың анасы. Үй кезегіне 2015 жылы тұрған. Шаңырақ мемлекеттік бағдарламасымен 2 бөлмелі пәтерге қол жеткізді. Көптен күткен арманымыз орындалды дейді. 5 жылдың ішінде осы үйді аңсадық. 5-10-20 программасымен, шаңырақ программасымен, госслужбада істеймін. Сондай программамен екі бөлмелі пәтер алып жатырмыз. Өте қуаныштымыз. Рахмет сіздерге, акиматқа рахмет, акимымызға рахмет, президентіміз аман болсын. Бұл күні қуанышқа кенелгендердің дені бюджеттік сала мамандары мен мемлекеттік қызметкерлер. Арасында бірді-екілі көпбалалы толық емес отбасылар да бар. Алды 10 жылға жуық кезекте тұрған. Қолданысқа берілген баспана нұрлы жер бағдарламасы арқылы республикалық және жергілікті бюджет қаражатынан салынған. 50-40 пәтерлі қос үйге бүгінде 70 отбасы қоныстанған. Тоқетері Қарасайда тұрғын үй құрылысы қарқынды. Қолдау көрсетіп отқан Алматы облысының әкімі Ғабасұлы Батталовқа елдің атынан рахмет айтқымыз келеді. Әлде де алдағы уақытта тұрғын үй бағдарламасы бойынша бірнеше бағдарлама арқылы пәтерлер салынады. Келесі жылдың, былтырғы жылы біз 136 пәтер бергенбіз. Қазір биылдың өзінде 70 пәтердің кілетін табыс еттім. Сонда 200-дің үстінде. Ал енді келесі жылы Өмірзақ ықшам ауданынан 520 квартира салынып жатыр. Соның ауданда медицина саласына да көңіл бөлінеді. Алматы іргесіндегі Іргелі ауылында күніне 100 адамды қабылдауға қауқарлы амбулатория қолданысқа берілді. Аумағы 900 шаршы метр болатын амбулатория ашылуына жұмыспен қамтудың жол картасы бағдарламасы арқау ТБС құрылыс серіктестігі салды. Сапалы, көз қуантып, көңіл толтырып тұр. Бұл әрине мемлекеттік бағдарлама арқылы мемлекеттік қаржыға бюджетке салынған. Бұның құрылысын жүргізу үшін 413 миллион теңге бөлінді. Мердігер құрылысшы ТБС деген құрылысшы компаниясы салды. Өте өздеріңіз көргендей, өте тиімді, жылы, әріші жарық. Және де ішіндегі оборудованиялардың барлығы кейінгі медициналық талғамға сай, сұранысқа сай толығымен жабдықталған. Мұнда жалпы тәжірибелік дәрігер, стоматология, гинекология, физиотерапия, ЭКГ, УЗИ кабинеттері бар. 17 адам жұмыс істейді. 5-еуі жоғары білімді дәрігер. Қарасай аудандық ауруханасының басшысы Мәулен Малғаждаровтың айтуынша, соңғы жылдары кадр тапшылығы жоқ. Мемлекеттік қолдау арқасында ауылға келіп еңбек еткісі келетін жастар көп. Алмат Хамит, Ержан Дүйсен, Жетісу телеарнасы. Медицина мекемесі Іле ауданында да ашылды. Нұрғиса Тілендиев ауылында су жаңа амбулатория пайдалануға берілді. Бұл жұмыспен қамту жол картасы аясында ел игілігіне ұсынылды. Бұл күні атақты композитордың атымен аталған Тілендиев ауылының тұрғындары қаңтардың қара суығын елеп тұрған жоқ. Осыған дейін ауылдағы 3000-ден аса тұрғын ескі емханадан ем қабылдайтын. Заманға сай жаңа мекеменің табалдырған қашан аттарымыз деп көп зарыққан еді. Жаңа жыл жарылқап, ескі жыл есіркеді деген осы болар. Аумағы 600 шаршы метрлік су жаңа нысанның дәл бүгін лентасы қиылды. 25 кабинет түгел заманауи құрал жабдықпен жабдықталған. Енді бұл амбулатория бұған дейінгі медпунктпен салыстырғанда әрине 4 есе 5 есе үлкен здание. 15 қызметкерлеріміз бар, 2 дәрігеріміз, 10 медбикелеріміз бар. Оборудование өте көп. Соның ішінде бірінші жаңағы стоматологический кабинет ашылды бізде, ол болмайтын бізде. Гинекологический кабинет ашылды. Және де компьютерлер
Бұрында бізге компьютер жетіспейді, енді қаз барлық кабинетте компьютер. Дәрігерде бөлі компьютер, медицинада бөлі көп, как положено. Электрокардиограф келді, ол да бізге жетіспей жатқан еді негізді кардиограмма жасағанға. Біраз аппаратуралар келді, әрине қуаныштымыз, бәрі бар. Мемлекеттің басты байлығы халық болса, халықтың басты байлығы денсаулық. Аталмыш амбулаторияға облыс әкімінің қолдауымен 331 миллион теңге қаржы бөлініп, жұмыспен қамту жол картасы аясында қолға алынды. Жергілікті 19 азамат жұмысқа тартылды. Құрылысшылар сәтімен аяқтап, бүгін ел игілігіне есік ашып отыр. Ал ауыл тұрғындарының қуанышында шек жоқ. Өте қуаныш осындай дәрігерлік амбулатория ашылып жатқанына, балаларымыздың, немерелеріміздің осындай жаңа мекемеге келгеніне, денсаулықтары нығайып, өркендеп өсулеріне, оқуда озат болуларына, осы тұрғындықтардан бәрінен рахмет айтамыз. Айта кетерлігі, өңірде жалпы 34 медициналық мекеме жұмыс істейді. Ал келесі жылы Қосөзен ауылынан дәл осындай амбулатория бой көтермек. Сонымен қатар аудан орталығынан да үлкен перзент қана құрылысы басталады. Құрманжан Қасымжанұлы, Аманжол Жомартұлы, Жетісу арнасы. Панфилов ауданында мереке қарсаңында жаңа мәдениет үйі қолданысқа берілді. Жұмыспен қамту жол картасы аясында нысанға 35 жылдан кейін алғаш күрделі жөндеу жүргізілген. 60-қа жуық жергілікті тұрғын жұмыспен қамтылды. Жерұйық ауылындағы жаңа мәдениет үйі ауылдағы байырғы ғимараттың бірі. 240 көрерменге арналған, іргетасы 1985 жылы қаланған. Қайта жаңарту жұмыстары содан бері енді ғана жүргізіліп, халық игілігіне берілді. Айшықты жоба балалар мен ауыл тұрғындарының көз қуанышы болады. Келе жатқан жаңа жыл құтты болсын. Осы сиыр жылы бақыт әкелсін, еңбектері жемісті болсын. Тек осы жерұйық ауылы бүткіл Қазақстанымызға тек жақсылық болсын, індеттен құтылайық бәріміз, аман сау болып, мына дом культура мәдениет үйіміздің ашылғанына қуаныштымыз. Міне бала шағамыз келіп, неше түрлі үйірмелерге қатысып, мектеп библиотекамыз ашылса, ауылымыз көркейе берсе деп тілеймін. Күрделі жөндеу жұмыстары мамыр айында басталған. Жауапты мердігері Энергохолдинг ЛТД жауапкершілігі шектеулі серіктестігі. Жұмыспен қамту жол картасы аясында жалпы 58 адам жұмысқа тартылған. Оның ішінде 29 жергілікті тұрғын жұмыспен қамту орталығы арқылы жұмысқа орналастырылды. Осы жерде бір үлкен екі мәселе болды туындаған. Ең бірінші мектептің ремонты, екінші осы мәдениет үйі. Қандай қиыншылықта болмасақ та, біздің облысымыз, біздің елімізде міне осындай қаражат табылып, басқа мемлекеттерде кризис болғанның өзінде де біз кризиске қарамай, наоборот осындай мәдениет үй болсын, мектеп болсын, ана алдыңғы күні ауылдық врачебная амбулатория салып отырмыз. Еліміз аман, жұртымыз тыныш, бүкіл Жетісу еліне мына жаңа жыл жаңа табыс алып келсін. Еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын дегім келеді. Мемлекеттік бағдарлама аясында мәдениет үйінің күрделі жөндеу жұмыстарына 180 миллион теңге бөлініпті. Жаңа ғимарат толық материалдық техникалық базамен қамтамасыз етілген. Мамандардың айтуынша қаңтар айынан бастап 10 штат бөлініп, жергілікті тұрғындар тұрақты жұмыспен қамтылады. Рахат Рахымжанов, Мади Байбосынов, Жетісу арнасы, Панфилов ауданынан. Жұмыспен қамту жол картасы жобасымен биыл бір жыл ішінде Еңбекші Қазақ ауданында 100-ден астам әлеуметтік нысан салынып жөнделді. Көп ауылды жерлерде орналасқан. Жаңа жыл қарсаңында қос елді мекенде спорт кешені мен мәдениет үйі берілді. Жаңа жыл қарсаңында Бижанов ауылының тұрғындары қуанышқа кенелді. 45 жылдан кейін Кебек Ибраимов атындағы спорт кешені қайта жаңарды. 70-ші жылдары бұл ғимарат балалар мен жасөспірімдердің спорт мектебі болған. Алайда 90-ші жылдары ол жекенің қолына өтіп, ұзақ уақыт бос тұрды. Тек жергілікті кәсіпкер Руслан Камердинов қолға алып, кешен ел игілігіне өтті. Ол 2017 жылы ғимаратты сатып алып, Бартоғай ауылдық округ әкімдігінің балансына өткізді. Енді мұнда Малыбай, Бижанов, Байсейіт, Нұра және Нұрлы елді мекендерінің балалары спортпен шұғылдана алады. Осы ауылға біз 90-шы жылдары осы сапқостар ағалы, біз осы жерде бокспен айналысып, осы ауылды көрші ауылдан осы жерге келетінбіз. 91-ші жылдары үкімет тараған жылдары мына спорт кешеніміз жекенің қолына өтіп, мінекей аллаға шүкір, 2020 жылы мына спорт кешеніміз қайтадан жаңғырып ашылып отыр. Біз қуаныштымыз. Осы жерде талай бокстан, футболдан, күрестен талай чемпиондар шыққан, енді осындай ауылдарда осындай спорт кешендерінің ашылғанына біз қуанамыз. Және
осы ауылдан Алла бұйырса көп чемпиондар шығады деп ойлаймыз. Ал Көлді ауылында мәдениет үйі қолданысқа берілді. 215 миллион теңгеге Нұршапағат мердігер компаниясы күрделі жөндеу жүргізді. Атқарылған жұмысты аудан әкімі Қуанышбек Қашқынбаев жоғары бағалады. Өзі құттықтауында мәдениет үйінің жаңартылуы жастардың бос уақыттарын тиімді өткізуге бағытталатынын атап өтті. Мұнда түрлі үйірмелер, би сабақтары мен басқа да шаралар ұйымдастырылады. Жалпы аудан бойынша жол картасы бойынша бізде 109 объектке биылғы жыл қаражат бөлінді. Оның ішінде мәдениет саласына осы өздеріңіз көріп тұрған қазына Көлді ауылының мәдениет үйі қайта жаңғырып жатыр 90 жылдардан кейін. Тағы да осындай аудан орталығында Есік қаласында 650 миллионға Туманбай Молдағұлев атындағы аудандық орталық мәдениет үйі күрделі жөндеуден өтті. Жалпы ауданда әлеуметтік және инфрақұрылымдық нысандарды іске асыруға облыс бюджетінен 9 миллиардқа жуық және жергілікті бюджеттен 7 миллиард теңге бөлінді. Медет Жұмабай, Адель Ақжаркенова, Ерболат Антелев, Жетісу телеарнасы. Бүгін Талдықорған қаласының әкімі соғыс ардагерлерін жаңа жыл мерекесімен құттықтады. Ғалымжан Әбдірайымов қарттардың үйіне барып сый-сияпат жасады. Ел үшін соғысқа аттанғандар қандай да құрметке лайық, сондықтан шаһар басшысы мереке қарсаңында алдымен ел арасында паровоз апатанған әжейден бастады. Алтынай Есболатова қазір 98 жаста, соғыс кезінде от арбаны тізгіндеп майданға қару-жарақ пен сарбаздар жеткізген. Елеуге тұрар ерлікті бүгінгі буында құрметтейді. Өзін құттықтап келген жандарға әжей алғыс айтты, батасын берді. Ғалымжан Райылұлы Михаил Барановтың да үйіне барды. Қария екінші дүниежүзілік соғысқа 1941 жылы 17 жасында шақыртылған. Екінші Украина майданында Воронеж шайқасына қатысқан. Қиян-кескі соғыста қолынан жараланған ол үйіне 1947 жылы бірақ оралады. Елге келіп, тың егеруге су шаруашылығында еселі еңбек етеді. Соғыс пен еңбек майданындағы ерлігі үшін бірнеше орден медальмен марапатталған. Ерлігі мен өмірі өнеге соғыс ардагері қазір 97 жаста. Қала бойынша 9 ветеран еді, біреуі дүниеден өтіп кетті кешелі. Енді 8 ветеранымыз қалды, соларды аралап қаланың әкімі құттықтау жасап жүрміз. Енді бұл кісілердің өмірі деген жаңағы әжептәуір жасқа келген. Сондықтан еш уақытта ұмытуға тиісті емес, бұл біздің ұрпақтың парызы. Қуанса бала қуансын, президент сыйлығы қапшағайлық бүлдіршіндерге де жетті. Жаңа жыл қарсаңында қалада 300-ден аса оқушыға сыйлықтар табысталды. Оқуда озат, қоғамдық өмірге белсенді атсалысқан оларға киім-кешектер мен түрлі тәттілер үлестірілді. Қатарында көп балалы, аз қамтылған отбасы бүлдіршіндері бар. Қалалық әкімдік өкілдері әрқайсының үйіне барып көңілдерін көтеріп тастады. Айта кетсек, мұндай қамқорлық шарасы қалада жиі ұйымдастырылып тұрады. Коронавирустың таралуына шектеу қоюына байланысты жылда дәстүрлі түрде өтетін мерекелік іс-шаралар онлайн түрде өткізілуде. Мүмкіндігінде пайдалана отырып, қапшағай тұрғындарын және жасөспірімдер балаларды келе жатқан жаңа жылдарымен құттықтаймыз. Өңірде ғажайып шырша акциясы жалғасып жатыр. Талдықорғанда көп балалы және аз қамтылған отбасынан шыққан бүлдіршіндердің аяз атаға жазған армандары орындалды. Жетісу медиа ұйытқы болған шараға мемлекеттік қызметкерлер мен шаһардың атымтай жомарттары демеушілік танытты. Ақжарқын Шаймұраттың 4 баласы бар, біреуі мүмкіндігі шектеулі. Олар жаңа жыл мерекесінен ғажайып күтеді. Аяз атаға хат жолдау дәстүрге айналған. Биыл 10 жастағы Ахмат Солтанғазы белесебетті армандапты. Оның тілегін облыстық полиция қызметкерлері орындады. Баланы қуанту үшін облыстық департамент басшысы Серік Күдебаевтың өзі келді. Жасөспірімге көптен күткен сыйлығын тарту етті. Мұндан бөлек отбасының бүлдіршіндері қыстық киіммен қамтылды. Жаңа жылдық тәттілер табысталды. Елеулі қалаулы азаматы бол. Үлкен жігіт бол. Рахмет полиция қызметкерлеріне, міне бізді келіп қуантып, ұлыма белсебетін киімдерін алып беріп жатсыздар. Тағы да алғысымыз шексіз, рахмет, Алла разы болсын. Қатты қуанып қалдық. Жаңа жыл мерекесі қарсаңында тағы 2 көпбалалы отбасы материалдық көмек алды. Біреуінің 4 баласы, екіншісінің 7 бүлдіршіні бар шаңыраққа қажетті азық-түлік берілді. Балақайлар әртүрлі сыйлықтар алды. Бұған қала кәсіпкері Гауһар Ыдырысова жомарттық танытты. Ойға түстің
қалдым, өзім-өзімді қолға алдым, мінезіме көз салып, тексеруге ойландым, өзіме-өзім жақпадым, енді қайда сиялдым, қалап қалған көп мінез, қалаша қылып сиялдым. Міне, мынау саған. Бір-бірімізге көмектесіп, балдарымыз аман болып, олардың армандарын орында беріп, сондай жақсы болар еді. Барлық халық көмектесіп, солай жүре берсін. Рахмет. Ғажайып Шырша акциясы 17 желтоқсанда басталған. Жетсу медианың мейірім тамшысы еріктілер қозғалысы көмекке мұқтаж балалардың Аяз атаға жазған хатын жинады. Сауда орталықтың біріндегі Шыршаға іліп демеушілер іздеді. Бүгінде қайырымдылық шарасы аясында 50 шақты отбасындағы баланың тілегі орындалған. Мақсаты кішкентай бүлдіршіндерге көмектесу, жаңа жылдың алдында оларға ғажайып сыйлау, армандарын орындау. Яғни еріктілер тобыларынан басқа бізге көмектескен департамент полиции бар, жаңа басқа мемлекеттік жұмыскерлер және жомарт адамдар, кәсіпкерлер қатысып жатыр бұл акцияға. Айта кетейік, бұл акция әлі де жалғаспақ. Жаңа жылдан кейін осындай құттықтаумен қаладағы ардагерлерді қамту көзделген. Мадина Берікқызы, Қайрат Қазтұрғанов, Жетісу телеарнасы. Жаһандағы ең алып компания иелерінің биылғы табыстары қанша екенін білесіздер ме? Әлемдегі ең қауіпті жанартау бейне камераға түсірілді. Австралия билігі Сиднейде жаңа жылдық мерекелер қарсаңында жаңа шектеулер енгізді. Осы және өзге де әлем жаңалықтары келесі топтамада. Netflix басшыларының қалталар қаншалықты қалың жаһандағы ең алып компания иелерінің биылғы табыстары қанша екенін білесіздер ме? Мамандардың ақпарынша атқарушы директорларының әрқайсысы 34,7 миллион доллар табыс тапқан. Биылғы коронакризис басшылардың қалталарын қақпаған көрінеді. Себебі қаржыгерлер олардың кірісі келер жылы да азаймайды деп отыр. Айта кетсек, аталмыш компания жұмыспен қамту жөнінен де алғашқылардың қатарында. Себебі қарапайым стримингтік сервистің өзіне 197 миллион адам жазылған. Коронавирус пандемиясына байланысты көрермен саны да тиісінше табысты күрт өсті. Австралия билігі Сиднейде жаңа жылдық мерекелер қарсаңында жаңа шектеулер енгізді. Елді мекеннің ең ірі қаласында ғимарат ішінде 5 адамнан артық жиналуға болмайды. Бұрын 30 кісіге дейін бас қосуға болатын. Сондай-ақ интернеттерге сырттан адам кіргізуге тыйым салынды. Қала билігінің мәлімдеуінше, бүгін Сиднейде 18 тұрғын коронавирус жұқтырған. Бұл осы аптадағы ең жоғарғы көрсеткіш. Індеттің өршуіне солтүстік жағажайда демалатын адамдардың көбеюі негізгі себеп. Глэдис Беридж жаңа оңтүстік Уэльс штатының премьер-министрі бүгін ғана індет жұқтырған 18 адам оқшауланды. Алтауы бір отбасының мүшесі. Біз жаңа жылда коронавирустың таралу деңгейін азайтуға барымызды салуымыз керек. Сондықтан сіздерден мереке кезінде қайда болсаңызда аралас құраластықты мейлінше шектеуді өтініп сұраймыз. Ол үшін ең абзалы үйде болу. Ақшта жанартаудың өзегіне бейне камера түсірілді. Бейне жазбаны геология қызметінің мамандары жасаған. Кратерден құйылған лава мен лапылдаған шоқ кімді болса да бейжай қалдырмады. Килауэя әлемдегі ең белсенді жанартаулардың бірі. Ол 20 желтоқсанда оянған. Мамандар жанартаудың атқылауы жақын уақытта басылмайды деп болжайды. Гавайида қалыптасқан наным бойынша осы отты бассейнде жанартаулардың құдайы Пеле тіршілік етеді. Топтаманы ғалымтор ақпараттар арқылы дайындаған Мадина Несбек, Жетісу телеарнасы. Коронавирус бойынша елдегі ахуал. Бір тәулікте 726 адамнан тәж вирусы шықты. Оның 107-сі Нұрсұлтан қаласынан анықталып отыр. Қауіпті дерт мұнан өзге Алматы қаласында да көп тіркелген. 81 адам. Жалпы республика бойынша коронавирус инфекциясынан 22 мыңнан аса науқас ем қабылдап жатыр. 5078-і стационарда, 16998-і амбулаториялық жағдайда. Жалпы елдегі эпидахуал көңіл көншітпейді. 257 адамның жағдайы ауыр. 41 науқас өкпені жасанды желдету аппаратына қосылған. Өңірде істің көзін тауып, ісін ілгерілеткендер қатары артып келеді. Биылдың өзінде 3022 жетсулық бастау бизнес жобасына қатысқан. 2000-нан астамы қаржылай қолдауға ие болды. Мемлекеттік бағдарлама шарапатын көргеннің бірі талдықорғандық Талғат Әбішев. Бүгінге дейін екі қолға бір көрек таппай, жалдамалы жұмыспен күнелтіп келген. 4 ай бұрын бастау бизнес жобасымен оқып, 550 мың теңге қайтарымсыз грант алды. Қазір жеке техникалық қызмет көрсету орталығын ашып, нәсібін тауып отыр. Күніне 5-6 мәшіне келеді, соның арқасында мені бала шағамды асырап отырым, ақша тауып отырым.
ИПА аштым. Енді қасыма жұмыс жалдым. Облыс әкіміне ризамын. Осында қолдау жасап, көмек жасап атыр. Ары қарай бизнесімді дамысам деп ойлаймын. 2020 жылы облыста 14 өрт оқиғасы болған. Оның 4-ті сапасыз пиротехникалық заттарды қолдану салдарынан. Бұл туралы облыстық төтенше жағдайлар департаментінің қызметкерлері мәлімдеді. Сондықтан төтеншеліктер жаңа жыл мерекесінде ата-аналар қауымын пиротехникалық бұйымдардан сақ болуға үндейді. Мереке қызығын арттырамын деп ұл-қыздарына от шашу сатып әперетін ересектердің өзі. Кейде мұндай қызықтар соңы қайғылы оқиғаларға ұласып жатады. Осыған сәйкес сала мамандары баршаны қауіпсіздік ережелерін қатаң сақтауға шақырады. Жалпы облыста пиротехниканы сататын 22 ғана ресми дүкен бар, қалғаны заңсыз тауар деп айтуға болады. Мы рекомендуем настоятельно приобретать эти пиротехники. Біз пиротехникалық бұйымдарды қауіпсіз қолдануға кеңес береміз. Салют фейерверктердің сертификаты бар түрлерін дүкендерден алған жөн. Ал жабайы сауда орындарындағы немесе көлікте сатып тұрған пиротехникалық заттарды алмаған жөн. Себебі олардың сертификаты болмауы мүмкін. Егер алған жағдайда балалардың қолданбағаны жөн. Ғимарат ішінде де пайдалануға болмайды. Оқыс оқиғаның болуы ғажап емес. Ардагер спортшы Жұмахан Күзбаев жыл басында өтетін облыс және Қазақстан біріншілігіне дайындалып жатыр. Ол кір көтеру спортынан әлемнің 6 дүркін чемпионы. Екі рет дүниежүзі рекордын жаңартқан, елішілік жарыстарда бас жүлдені жеңіп алуды көздеп отыр. Жұмаханаға биыл жаһанды шарлаған пандемияға байланысты ешбір спорттық додаға қатыспады. Дегенмен карантин деп те бос жатқан жоқ. Санитарлық ережені сақтап, тынымсыз жаттығу жасады. Осының арқасында спорттық бабынан таймапты. Соңғы рет Латвияда өткен дүниежүзілік жарыста 16 келі тартатын екі таста 10 минутта 107 рет еңсеріп теңдессіз спортшы атанған. Қазір жаттығудың арқасында Латвиядағы көрсеткішін анағұрлым өсіргенін айтады. 2021 жылдан бастап облыстық жарыстар, жағы Азия жарысы, Европа, әлем чемпионаттары болады деп жатыр. Енді солар бәрі болып жатса, өте қуанышты болар едік. Үйде жатып өзім нәтижемді одан ары қостым. Ендігі жарыстарда одан да жоғары нәтижеге жетем деп уәде берем. Шығыс жекпе-жек өнерінің шебері Мерей Сүйінов келер жылы дүниежүзілік жарыстарға қатысып жүлдегер атануды көздейді. Халықаралық дәрежедегі спорт шебері биыл Сенши кубын жеңіп алды. Жаһандық турнир Болгарияда өтті. Жерлесіміз осылайша әлемдегі Кёкушин каратэ ұйымдарының басын қосқан ең беделді бәсекеде топ жарды. Елдегі ебит ахуал тұрақтанар болса, қаңтардан бастап шәкірттерінің дайындығын күшейтпек. Артынша республикалық жарыстарға қатыстыруда жоспарлап қойған. Айта кетек, Мерей Сүйінов Шин Кёкушин кай каратэден әлем чемпионы атанған тұңғыш қазақ. Келер жылда да өз мақсатымнан таймай, Алматы облысының спортын жаңа деңгейге көтерем деп ойлаймын. Соны көтерісуге атсалысам, қолымнан келгенше бәрін істеймін. Және де осы барлық қала тұрғындарына, облыс біздің тұрғындарына айтатыным, келер 21 жыл тек қана жақсылық алып келсін. Қымбатты көрермен, бүгінге келіп түскен ақпараттар легі осындай. Назарларыңызға рахмет. Амандықпен жүздескенше.